Қарағандыдағы Достық үйінде зергерлік бұйымдардың көрме жәрмеңкесі өтті. Осымен 6-шы рет ұйымдастырылған игі шараға еліміздің барлық облысынан 20-ға жуық шебер қатысты. Күмістен, алтыннан, тағы басқа да бағалы тастардан жасалған әшекейлер мен кәдесыйлардан көз сүрінеді. Барлығы да асқан шеберлікпен жасалған. Көрме жәрменкенің алғашқы күні ақ бұйымдарды сатып алушылардың қарасы үзілген жоқ. Шара бірнеше күнге созылады. Ал ең үздік еңбектің авторлары 9 аталым бойынша марапатталады. Сейчас работы стали. Жыл өткен сайын көрме жәрменкеге қойылатын қолөнер бұйымдарының саны ғана емес, сапасы да артып келеді. Әр еңбектен шеберлеріміздің ізденісі анық сезіліп тұр. Сан алуан тақырыпты қамтиды. Соған қарап-ақ, бұл саланың Қазақстанда жақсы дамып келе жатқанын байқауға болады.